Сәлеметсіңдер ме, балалар? Сауат ашу сабағын бастаймыз. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы мен және табиғат. К дыбысы мен әрпі. Сен осы сабақта к әрпімен танысасың, ажыратасың және оны дыбыспен сәйкестендіресің. К әрпін көркем жазуды үйренесің. Балалар, бүгінгі сабағымызды жұмбақпен бастаймыз. Адамға серік, күзетке берік. Ол не? Әрине ит. Ал иттің баласын не деп айтамыз, балалар? Әрине күшік. Жарайсыңдар, балалар. Күшік сөзі к дыбысынан басталады, к дыбысынан аяқталады. К дауыссыз дыбыс. Сондықтан көк бояумен боялады. Өйткені өкпеден шыққан ауа ауыз қуысында әртүрлі кедергілерге ұшырап, ауа қысылып шығады. Қайталаймыз. К. Күшік сөзіне дыбыстық талдау жасаймыз. Күшік сөзі 5 әріптен, 5 дыбыстан, 2 буыннан тұрады. Өйткені 2 дауысты дыбыс бар. Сөзде неше дауысты дыбыс болса, сонша буын болады. К әрпі. Күн. Күн. Керуен. Керуен. Көпір. Көпір. Кеме. Кеме. Кірпі. Кірпі. Күшік. Күшік. Кемпір қосақ. Кемпір қосақ. Көбелек. Көбелек. Кесе. Кесе. Кесене. Кесене. Кілт. Кілт. К әрпі. К әрпі сөз басында, сөз ортасында, сөз соңында болады. Оқулықтан бірге оқиық. Кісі, кіші. Кеме, кесе. Терек, шелек. Кеше, кесте. Ерлік, мереке. Оқуды оқулықтан жалғастырыңдар. Жарайсың, балақай. К әріпін жазып үйренейік. Мұқият тыңда. Олар бас әріп және кіші әріпке бөлінеді. К әріпінің бас әріпі. Үлкен жолдың ортасынан сәл төмен қаламыңды қой. Солдан оңға қарай жол ортасына дейін көтеріп, қысқа сызық сызамыз да, тік төмен түзу түсіреміз. Астыңғы сызыққа жете бере, алдыңғы сызыққа тигізе, солға қарай доға жасап, сызықты оңға тартып, көлбеу сызықты үстіңгі жолда қия жоғары көтереміз. Үлкен жолдың ортасына жете, оңға қарай еп, күркеше жасаймыз. Екі сызықтың қиылысқан нүктесінен оңға сызық тартып, оны төмен көлбеу сызықпен ұштастырамыз. Астыңғы сызыққа тигізе доға салып, ілгек жасаймыз. К әрпінің кіші әрпі. Жазу жолының үстіңгі сызығына қаламыңды қой. Астыңғы сызыққа тигізе көлбеу түзін сызып, сол сызықты бастыра, жол ортасына дейін қайта көтерілеміз. Жол ортасынан сызықты қиғаш оңға тартып, үстіңгі сызыққа тигізе, күркеше жасаймыз. Жол ортасында жазулар қиылысынан түзу шығарып, төмен қарай ілгек жасаймыз. Дәптеріңді ашып, менімен бірге к әрпін жаз. К дыбысын айт. Ол киіз үйлердің қайсысына барады?
Дұрыс, балақай. Көк үйге барады. Өйткені к дыбысы дауыссыз дыбыс. Ол көк түспен белгіленеді де, көк киіз үйге барады. Өзіңнің көңіл күйіңді смайлик арқылы көрсет. Балақай, осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды.